мына жер немеең бөлмем болады ғой космо бара дәу бабаңға менің бөлмем қандай еді есіңде ма өзіңе ең үлкесін алып алсың ей жоқ ей бұны үшінші этаж төртінші этаж көтере береміз ғой болсын ғой андай этаж көтеретін болған соң мен деген өзім үлкен бөлмелі мысалы ертең мына жерден былайынан сен алсаң или айша алсаң мына ортасына баспалдақ үстіне нұрлан сен тұратындай қылып короче деген случайно кухнядан үлкен емес па жоқ ей кухня деген бізде ойбай ау дерт қылым айтпақшы бәріңе сәлем достар сіздермен біргемен дейлин қалайсыңдар деп короче мінекей мен деген ютуб қалыпты бүгін сәл сәл ремонт жасадым кешегіден мына жер енді сол қалпы тек кішкене мынандай заттар болсын ал кухняны кішкене өзгертіп тастап мына столды мынандай японский кішкене стол қойдым мындай гитара үтік аквариум алдым мынандай күшті лампалар қойып қойдым мысалы отыратын мынандай стеллаждар короче и мінекей достар біз деген үстіге көтерілетін баспалдақты салдық и мінген жерде достар менің бөлмем болады және де мына жаққа космо өзіне бөлме салады иә достар бүгін бізде космо видеода бүгін космоның да менің де бөлмемді салатын боламыз давайте осы тұрғанда арнаға тіркеліп лайктарын басып кетің космо сен де покинул игру дейді так мен бастай беремін не де болса ғой қазірден сен кіре бер да так достар мен қазір сырт топор алып алайын өзімді сразу видеоны ұзақ қылмас үшін ұзақ қылғанда қатты сөз жемес үшін дамысын так сразу өстіп өзім істеп отқаннан гөрі қайта достар осы удобно сразу деген сет етесің ойбай бізде достар басқаша бетон екен ғой иә потолокқа так давайте онда бүйтіп жатқызып жіберейік сен қай жағында тұрамын кстати белгілеп қою керек қой өзіңе белгілеп ал сол сразу е түсіндім үлкен қыламын ғой өзімдікі жақтасың сенде шығып кетіп жатыр ғой чет иә чет жатыр саған по идее мен бөліп бере аламын бар ғой өзім бөле салайын давай давай өзің бөле сал онда так жарайды достар онда мен өзімнің бөлмемді істей берейін так осындай дерзкий бөлме шығып келе жатыр бұйыртса мына жерде мен өзімнің жұмыс орнымды істейтін сияқтымын тұр компьютер ал мына жақта менің кроватьм диваным мына жақта телевизор қоямын мына жер ұйықтайтын жер шкаф анау мынау қоямыз ғой достар короче деген так енді терезені ұмытпайық сразу терезеден бастайын мен деген терезелерімді салып өзімнің бөлмемнің так мына жерде мінген жерде терезе салайық так мінген жерде терезе саламыз ема қарасай қандай комната сұғады менде әйтеуір баспалдаққа орын қалдырсаң болды ғой ей нақ мына жерді қызыл қылып сызып тастадың қуасың ба әкеңді қағып тастай қайтарып қой ана астыңнан деген қарасаң үсті қызыл болып тұрады ғой әке мен бүйтіп көтеріп ал да есік жағын бүліп қойсай әйтеуір баспалдаққа нормально орын қалдыр қай десе осы жерде алсаң болады осы сызықта мына үлкен іші сенікі болса мына жерде баспалдақ істесек е өзің қарайсың ғой жалпы так достар мен давай тереземді салайын өзімнің так терезе так мында менде егер де компьютер орны болатын болса онда ол жерге терезе қажет емес достар так давайте примерно осы жерге былай бір терезе істесек иә осы жерге астындағындай бірдей болады зато осылайынан терезе істейміз и потом мына жерде бізде шкафтар тұрады достар терезеден бір терезе де жетеді достар так давайте өзімізге ұзын стол істеп алайық так достар давайте арнаға тіркел лайктарыңды басып отырайық 100 000 подписчик жасайық основада екінші каналда 50 000 так мына жерде так не заттар бар мында қандай бір әдемі столдар бар екен мен қазір достар кішкене не болды менде жесткий идея бар үйге ой бөлмеңді ойбай ау бөліп алыпсың ғой нормально әдемі салып жатыр главный баспалдаққа орын қалса болды міне мына жағында баспалдақ тұрсың ба иә тоже можно мына жер үлкен коридор болады так давайте достар мен қазір походу достар сәл сәл кішкене интернеттен идея қарап алатын сияқтымын өзімнің бөлмеме әйтпесе че то идея келмей жатыр достар мынаны қараң менің деген қандай дерзкий рабочий столым шықты мынандай стеллаж істедім мынандай светильникпен жарып тұрып тұрған и мінекей мынандай кішкентай блоктармен өзіме дерзкий столмен достар осындай рабочий место істедім космо қарап кет қазір көремін так о базар жоқ жақсы менікін қарасай еба не істеп тастаған базар жоқ ох мынаның столын қара базар жоқ дерзкий
Так, маганка артма храма кима блин салу берет никс. Я жарит пока болот чалп минка да один шут на стеллаж дыгары. Сундегі фонар даже бір локка ішіне кіріп тұр. Вообще дерзкі шықты, пайди маған ұнады. Қарбанда қарбақарбанда жер бір блок ішке кіріп тұр мынау деген. Қысқарты оттың ба маған да мен соны. Так, достар. Иә, иә. Так, достар, короче деген енді қазір деген мен деген мына жерге бір картинка қой жерім келіп отыр. Картинка. Осы комментарий жазып кетіңіз кім? Клем қою керек қыздар маған. Клем астына клем қою керек мынаның деген. Ну, типа енді отқанда астында бір кішкене клем болу керек қой мынаның. Қолданға отпайсың ғой. Так, мынандай бар, мынандай бар. Так. Вот такой есть и вот такой. Так, клемді қайдан алдың, кстати, тек украсын қай жерін. Қарасай тұр ғой. Так. Мә, достар, мынау қойылмайды екен мына кресло отырса, қойылмайды мынау деген кілем, прикинь. Мә, өстеді, өстеді бар ғой. Так, достар, короче, мінекей менің жұмыс орным, мында телевизор, мында қазір жататын жерімді істейін деп отырмын. Мінекей осылай шығып жатыр бізде бөлме деген қазір космонкін сәлден көрсетемін достар. Так, маған мынандай кроваттар ұнайды да, бірақ неге бұлар кішкентай космонан қара. Мына кроваттар негізі әдемі да, бірақ кішкентай бар ғой. Так, онда мен маған бұл кроват керек болып тұр да. Өмір, өмір, нанғараш. Нанғараш. Дәл ортасына келмей қалды ғой. Ши сол модпен жабып көрсейм осы кроватты. Ой, қой, онымен азап болады кроват істеу деген. Анау күн түсіп көрмейм. Так, окей, онда мен аяқты себем өзімде. Маған бірінші кроват қойып берер. Қандай кроват, сен кроват керек маған. Так, тұрса, мында бүйтіп тағы стеллаж істеймін мен деген өзіме пол клеп қабырша заттар іліп қоятын. Так, или бұны бар ғой сәл стенаға тақап істеу керек сияқты. Әйтпесе деген көзге түсіп тұрады тұрса. Так. Менде кроват жоқ, ё-моё, табылмай жатырмын кроват. И, достар, давайте мында шкафымызды қой жіберек, өзіміздің шкаф қоямыз қазір. Так, шкаф, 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 мынандай ақ шкаф қой жіберсем, қасында стеллаж бен. Так, достар, мен өзімнің мына жерде жататын бөлмемді сәл ортасынан бөлгім келіп тұр. Потому что ортасына жіберіп ашық тұрған бір түрлі сияқты. Зато ішінде екі бөлме болады бір бөлменің. Так, өстіп бөлеміз. Так, қалай істесем болады екен бұл жер, достар. Так, білмейтін бар ғой. Осылайынан. Все, міне осылай дерзкі болатын сияқты ортасынан сәл бөлінген. Енді қазір бүйтіп деген біз орындық қоямыз. Так, мына жерде бір әдемі орындықтар бар еді. А, міне. Осыны аламыз да былай қойып қояйық. Тип мына жерде отыратын. И потом, достар, бір кішкене заттар керек сияқты андай. Айна ма? Так, айна, айна, айна. Или мынандай кітаптар іліп қойсам екен. А, айтпақшы гүлдер, гүл, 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 гүл. Так, давайте мынандай бір әдемі, әдемі гүлдерден алып алайық. И примерно жаңағыдай стеллаждар алып. Так, мына жерге қойылмай ма не стеллаж? Қойып алайық достар. Мың бөлмесін көрсетіп кетемін деп едім ғой жаңа сәлден соң. Так, қайсы? Ойбай-оу, мынауың деген. Кішкене бөлмеге освещение осып қой, терезе ма? Жо-жо-жо, әдемі ғой ғой ең соңында. А, давай, давай. Достар, давайте. Мынандай үстіне мынандай зат қойып қояйық. И не қойсам болады екен мына жақта. А, мына телевизордың қапталына мынандай заттар қойсам ше. Дерзкі болатын сияқты. О, достар, вообще дерзкі, дерзкі. Так, енді мында бір будильник бар осы керек. Часы. Так, часы, часы, клок деп жазайық ағылшынша. Так, әдемі бір сағат керек мында іліп қоятын. Все, достар, мінекей осындай лампа қосамыз. Так, достар, короче деген мінекей мен бөлмем осындай болды. Мына жақтан кіресің ме әлі есігін қоймадым, қандай есік қоятынын білмеймін. Кіресің мында деген менің рабочий местім. Міне үстінде мынандай күшті ойыншықтар бар. Майнкрафттың үстінде үлкен монитор и кішкентай монитор. Мында креслом, достар, мынандай стеллажбен
баспана мен мында кітаптар и мында тұрса үлкен телевизор мынандай отырып қарайтын осында и мына жақта тұрса менің өзімнің бөлмем деп андай мында терезе бүйтіп өзіңе қарап отырасың мында деген гитара үстінде гүлдер мына жақта космоұрлықшы мында мынандай плакаттар бәрі сөйлемін. Мында лампы мен кітап и мынандай заттар болса көріп тұрсыңдар енді оның бәрін айтып ұтпай қояйын осындай шкаф мынандай гүлдер вообще четкий болып тұр әдемі болды короче сол бөлме қалай болды оценить етіп кеттің комментарийға болады балам так тұсап и мына жақта бізде лестница болады мына жер бос пока космоның бөлмесі е-мое ема дерзко дерзко мына заттарды менен ұрлапсың мынаны да менен ұрлапсың мына кроватьты менен ұрладың мынаны менен ұрладың ұрлықшы ұятсыз айтпақшысыздар космоның үйі дәл ютубқа осының алды жағында мінекей көрсетейін мен сіздерге е көк түс емес дұрыса қара түссің ғой шандың әйтпесе видті құрып тұр сыртын жоқ ол болады ғой жаңағындай тек көк түс емес қара түссің ғой дегенім ғой достар сіздерге қалай шықты ютуб қос комментарийға жазып кетейік енді скоро айшуақтың мен нұрланның бөлмесін саламыз енді менің бөлмем өзіме жалпы ұнады өзімнің айтайын мына жұмыс орным ұнады күшті болып шықты мынандай мында өзімнің бөлмем ұнады астына кілем төсеп тастау керек ну маған космонка да ұнады жалпы достар андай идеясы күшті шыққан ішінен тағы да типа анандай обой сияқтылып істеген достар ішкі жақтарын короче осымен видео аяқталады сіздермен болғанмен дейлимен космо короче салон деп